Assalamu alaikum köpçülük, armısızlar, kayırlı keş, vadetkenimizde keşki saat 9'dağı tikeli efirimizde bastayık. Bugün sınağ retinde iki telefonmen tüsürüp oturmuz. Birisi osu Facebook'tegi tikeli efirimiz, ikincisi uşu rejiminde turgan, ikinci taza videonun özün tüsürüp oturmuz. Sebebi Facebook'tegi efirimiz jurtka tıңдауға естуге қолайлы болғаны менен YouTube каналына немесе басқа каналдарға көшіріп салғанда видео менен аудионың алшақтығы туылады екен. Яғни аузымыз қозғап жыбырлап болғаннан кейін ортада бәлен секундтан кейін барып аудио шығып жатқан құбылыс туылды. Бұл көруге көзге жағымсыз әсер еткендіктен біз енді YouTube каналына салу үшін арнайы екінші телефонды пайдаланып отырмыз. Бұны да сынақ ретінде қолданайық. Ендеше Facebook каналында көріп отырған кісілер болса, лайк басыңыздар, бөлісіңіздер, комментарий жазыңыздар, ары қарай видеомызды жалғастыра түсірейік. Ендеше көп әңгімені қысқартып, тікелей сіздерге осы әлемдік ірі ақпарат құралдарындағы соңғы жаңалықтарды аударып жеткізуге тырысайық. Алдарыңызда Серікжан Біләшұлы. Ендеше New York Times-тағы соңғы жаңалықты аударайық. Қытай Еуропа елдеріне тұтас Америкаға көмектесіп, өзінің әлемдегі лидерлік образын қалыптастырмақшы деп жазады New York Times газеті. Мақаланың авторы Стивен Ли Мейрес, Алиса Джей Рубин. Осы екі журналистің жазған мақаласын қазір сіздерге тіке аударып берейік. Аптаның бірінші күні, яғни дүйсенбі күні, Қытайдың басшысы Си Цзиньпин Италияға арнайы коронавирус мамандарын жіберетіндігі туралы уәде берді дейді. Және сонымен қатар Пекин Филиппинге 2000 қорап тестинг, яғни тест жасайтын қорапшалар сыйлады дейді. Ал Сербияның президенті болса, өзімен одақтас Еуропа парламенттен емес, Қытайдан көмек сұрады дейді. Ал бұның барлығы ары қарай жалғастыра аударамыз. Сербияның басшысы Александр Урсис, әлде Усик па, VUCIC екен, Александр Урсис өзінің шұғыл жағдайға өткендігін, мемлекеттің өткендігін телевизорда жариялап дейді. Бұл енді шын мәнде аңыз емес. Мен Си Цзиньпинге сенемін. Біз оны менен аға бауыр доспыз, ол Қытайдың, біз Қытайдың көмектесетіндігіне сенеміз деп жариялайды. Ал осыдан бірнеше аптан бұрын ғана Қытай билігі Уханьда таралған коронавирусқа байланысты, олар өте ырықсыз орында еді дейді. Ал қазір олар міне әлемде өздерінің осындай ауыр жағдайда әлемдік лидер образын қалыптастыру үшін жанталасып жатыр дейді. Қазірге дейін Қытай 80 неше мемлекетке және 10 ірі халықаралық ұйымға бетке тағатын бетперделер тағы басқа да медициналық құрылғыларды ұсынып көмектесіп келе жатыр дейді. Яғни бір мемлекеттің өзі 80 неше мемлекетке көмектесіп жатыр дейді. Ал Қытайдың бұнысы неден? Бұл аяқ астынан Қытай неге шүленісіп қалды? Бұл туралы алдымен осы мақаланы аударып жіберді, содан ары қарай оқимыз. Қытай билігі өзінің енді ресми ақпаратына сенсек, осы соңғы кешегі бейсенбіге дейін жаңадан коронавирусты жұқтырушылардың саны нөлге түсті деп айтты дейді. Ал осы коронавирустан пайдаланып Қытай билігі қазір дипломатиялық шабуылға өте бастады. Ол бүкіл жер әлемдегі таралған коронавирусқа өзінің көмек қолын соза бастады. Жапониядан Иракқа дейін, Испаниядан Перуге дейін Қытай өздерінің мамандарын және дәрігерлік заттарын жіберіп, өзінің гуманитарлық көмектегі тың образын қалыптастыруға тырысып жатыр дейді. Ал бұл осы қарекеттер Қытайдың табиғи апаттар менен әлемдік ірі жаңағы пандемияда бұрынғы батыс елдерінің образының орнын енді Қытайдың басқандығын көрсетсе керек дейді. Бұл да мақаланың өз сөзі. Біздің анализіміз соңынан болады. Қазір біз тіке сол мақаланы аударайық. Ал енді бұл әлемдік ірі осындай дағдарыстар кезінде
Amerika'nın budan ilgergi liderlik ornun Kıtay'dan baskandığın bildirse gerek deydi. Bu jene soñgo 13 jıldan bergi birneşe ondağan jıldardan bergi tuñguş kubuluş dep atadı. China Strategy Initiative at the Brookings Institution'nın bastığı Rush Doshi deydi. Yani Amerika'dağı Washington'dağı Kıtay strategiyasını zerttew Brookings Institute'nın başçısı Rush Doshi'nin aytuunca bul soñgo birneşe ondağan jıl boyundağı Amerika'nın osunday iri apattardağı liderlik rolun Kıtay'dan baskandığının belgisi deydi. Al osudan bir neşe jıldan aldında gana Amerika Ebola auruna jağağı jeñude sonumen küresude әлемдік лидер Amerika болып турган еді дейді. Дәл қазірге дейін осы Kıtay вирусы, Ухан вирусы 200 мыңнан артық адамға жұқты және оның 8 мыңға жуық адамы өлді, яғни жан тапсырды. Осы мәселе бойынша Kıtay Еуропа мен Американың коронавирустан сақтанудағы сәтсіздігінен пайдаланып, өзін енді әлемде лидерлік орынға жайғастырғысы келеді дейді. Ежелден бері Kıtaylar өздерінің инструменттері, құрал-жабдықтары және өте қуатты экономикалық күшіне таянып, екі жақты сауда-экономикалық қатынастар, инвестиция, тағы басқа да тәсілдерді пайдаланып, әлемде саяси стратегиялық жақтан ырықты орынға шыққысы келіп отырды. Ал дәл қазір бұл ауру бүкіл әлемдік деңгейде кең етек алған кезде Kıtay қалтасынан ақша ажыратып, шүлінсіп, өзінің жомарт образын қалыптастыруға тырысуда дейді. Енді қараңыз. Италияның бұрынғы, осыдан бұрынғы ЕКС экономика экономикалық даму министрлігінің орынбасар министрі Мичеле Герасси ол айтыпты. Мен бұған білмеймін, мен тіпті бұған көңіл бөлгім де келмейді деп жауап берді. Себебі ол бұған оған сұрақ қойыпты. Қытайдың осындай көмегінің ар жағында оның қандай да бір саяси арам ниеті немесе осы гуманитарлық көмектің астында бір қандай да саяси мақсаты бар ма? Бұған қалай қарайсыз дегенде, жаңа Италияның бұрынғы экономикалық даму министрлігінің орынбасар министрі Мичеле Герасси мен білмеймін, оған көңілді бөлгім келмейді деп жауап беріпті. Яғни Kıtay'dan siyasi aram maksatımın katısım yok. Biz oğan tüke osulay tek onun kömegini alsak boldu deyip oturmuş. Kazırgı dünya yüzü yerlerinden kalganda Kıtay'dan ekonomikal kömegi, humanitar kömegi şın mende öt baskasının bärine mağızdı bolıp turgan edi. Январдағы Ухан коронавирусына тиісті шара қолданбағандықтан Қытай өзінің әлем халқы алдындағы ойран болған абыройын қалпына келтіруге тырысуда деп жазыпты. Калифорнияның Кларомент Маккенни колледжінің жаңағы саяси басқару профессоры өзінің бір реткі хатында солай айтыпты. Ол Kıtaylar өздерінің образын осы арқылы қалпына келтіргісі келеді дейді. Аптаның үшінші күні, яғни сәрсенбі күні Kıtay Еуропаға 2 миллион дана хирургиялық операцияларда қолданатын бетперделерді беруге және 200 мың данадан артық қорғағыштық сипаттағы бетперделерді беруге және 50 мыңнан артық жаңа тест қорапшаларын беруге дайын екендігін білдіреді. Ал Еуропа комиссиясының басшысы Урсула фон дер Лейен болса, біз Қытайдың қолдауына алғысымызды айтамыз деп отыр. Ал ақпаратымыз қазірге дейін осы. Енді Қытай бүкіл әлемге өзі коронавирусты өзі таратып жүр.
Emdi özü çülensip, jobartsıp, әлемдегі осындай үлкен гуманитарлық дағдарыс кезіндегі өзінің лидерлік ролын, лидерлік образын сомдағысы келетін сияқты. Жа, міне, қазір Facebook'те қазір қарап отырмын, 26 адам көріп отыр екен. Кеше өзі 700 бірдеңе болған. Бүгінгі адамдар өте аз. Ендіше бөлісіңіздер, бауырлар, қолдаңыздар. Біздің телеканалымыз жоқ, радиомыз, газетіміз жоқ. Біздің осы қазақ халқына ең керекті деген ақпараттарды біз сіздерге аударып күнбе-күн жеткізіп отырамыз. Күнделікті кешкі сағат 9-да. Ендіше бізге деген қолдауларыңыз болсын. Facebook'ты бөлісіңіздер, Facebook'тың группаларына бөлісіңіздер, дос-жарандарыңызға жіберіңіздер, астына комментарий жазыңыздар, YouTube каналына бөлісіңіздер, қысқасы қолдаңыздар. Ары қарай тағы аудара береміз. Қытайдың сыртқы істер министрлігінің спикері Джау Лиджан бұл аурудың Америка әскерлерінің келгендігі туралы өзінің бір конспирологиялық сөздерін жариялап, оның артынан Америка президенті Дональд Трамптың оған тойтарыс беруіменен аяқтағандығын білесіздер. Ал енді Перудің Нобель сыйлығын алған жазушысы Марио Варгас Эллоса ол да осы мәселе туралы өзінің көзқарасын айтып, дау туып қалған болатын дейді. Енді жаңағы перулік жазушы не айтқанын біз қазірше білмедік. Ал Қытайдың мемлекеттік ақпараты болса дейді, батыстың осы коронавирустағы жаңағы ырықсыз мәселесін, яғни басқарудағы қалай мақандықты, олар бейне бір жаңағы өте не дейміз, жерден жеті қоян тапқандай болып, мәз болып, халқына ақпарат құралдары арқылы жеткізіп жатты дейді. Тіпті шетелдегі өлімнің көптігі, тездігі оларға жаңағы бір түрлі жаңағы қуанышты бейнеде, мәз болған бейнеде өзінің ақпаратында таратып жатты. Ал осы өткен аптаның 3-ші сәрсенбі күні Қытайдың сыртқы істер министрлігі, New York Times, Wall Street Journal және Washington Post, яғни Washington Post поштасы болса, Американың 3 үлкен медиасын мемлекеттен қуатындығын жариялаған. Білесіздер, бұдан ілгері Америка Қытайдың 5 үлкен ақпарат құралын кәдімгі ақпарат құралы, медиа құралы ретінде танымайтындығын, оларға жаңағы Foreign Commission деген дәреже беретіндігін айтты. Foreign Commission деген, былайша айтқанда, дипломатиялық орган, консул немесе басқа да дипломатиялық органдар есебінде қараймыз. Яғни ендігі тілші емессің, қайтадан тіркелесің деді. Яғни бұл жерде тілші мен тыңшының дауы деген сөз, сіздерге қысқаша айтайын. Біздің ежелден бері қолданатын бір сөзіміз бар ғой өзі, мың бір сапарда да. Ерікті тілші, еріксіз тыңшы деп біреулерді сындаған кезде қолданатынбыз. Сол ерікті тілші, еріксіз тыңшы болып жүрген Америкада шын мәнінде тілші деген куәлік алып, тыңшылықпен айналысып жүрген Қытайдың жаңа мемлекеттік 5 ақпарат құралының жаңа журналистерін олар арнай Foreign Commission, яғни шетелдік комиссия ретінде дипломат салауатымен тіркелесіңдер деп Америка бұйрық берген болатын. Соған жауап ретінде New York Times, Washington Post, Wall Street Journal осы 3 үлкен медианың тілшілерін Қытайларда қуды. Білесіздер, осы Пекиндегі New York Times пен Washington Post-тың журналистері біздің Алматыдағы тіркелмеген нағыз атажұртқа өте көп келген. 2018-2019 осы 2 жылда осы Пекиннен ұшып келген осы Қытайдағы қылмысты жаңағы ашқандардың бір талайы осы жаңағы New York Times пен Washington Post болатын. Сол кісілерде енді Қытайында жаңағы лицензияларын енді Foreign Commission, яғни шетелдік дипломат есебінде өзгертуді талап етіп, тіпті алдын қуыпты. Бұл жерде көп нәрсені айта кетейін. Неге тілші статусын бекерлеп, оларға дипломат статусын беруді қалап отыр? Америкада, Қытайда, Қытай Америкаға, Америка Қытайға. Бұл жерде тілші батыста ол 4-ші билік деп қаралады. 4-ші билік
Onun erkindigi şektelmeydi. Ol kez gelgen askeri nisan emes yerdin barlığına, ol kire beruge, surak koyuğa, kez gelgen adamdarmen baylansuğa, mansaplarmen söylesuge, diplomatlarmen kezdesuge, jaña kez gelgen gılımy ortalıklarga kiruge, olardan suhbat aluğa, jariyalauğa tolık kukulu. Arin askeri nisandardan baska. Jäne memlekettik sayasi mäni bar, maksatı bar nisandardan baska jerdin bärine jaña tilşiler emin-erkin kire beredi. Söytip tilşi salavatın alıp, olar jaña memlekettin lavazımdı kızmetkerlerimen ünemi toktausız şay ichet, üylerine barat, konakta boladı. Yani olardan kez gelgen adamdarmen kezigüü, söylesüü, jekel karım-katnas eşkanday şektemege uçuramaydı. Osu meselege baylanıstı. Endi olar diplomat statüsün alğandan keyin, yani foreign commission, şetelde komissiya statüsün alğandan keyin, olar budan ar qaray jaqağı emin erkin jürüp tura almaydı. Sebebi olardan ar bir joğarqı lavazımda adamdarmen kezdesuü, jüzdesuü, olarga ıkpal etuü, siylik beruünün barlığı diplomatiyalık is qareketi retinde bağılanat. Yani burunguday tilşi retinde ağzına kelgen aytıp, oyna kelgenin köytüp jüre bermeydi. Kezgem degenmen kezdese almaydı. Ol kanday da bir lavazımda tulgalarmen kezdesem dese, mindetti türde özü turgan memlekettin huzurlu mekemelerine kat jazuuga majbur bolat. Al endi Hudson Institute'u bilesizler Amerika'dagı eng ülken zerttee ortalığı. Hudson Institute'u osu Amerika'dagı jaña tağına taygan prezidenttердин барлыгы bunda söyleydi. Obama da başkası da osu Hudson Institute'unda köp söz söyleydi. Bilesizler budan burunğu Portugaliyanın Europa'dagı bas kengişçisi kazirge Hudson Institute'unda jogar derejeli kızmetker bolup jumıs atkarıp jatkan Bruno Machaes aytadı. Kıtaylar özünün osu obadan, osu indetten paydalanıp özlerinin artıkçılıktarın älem kalkalımda dälil degisi keledi dep aytıp otur deydi. Endi sizlerge tağ ar qaray ne aytamız? Tağ audıra tüsök. Misal İtalyan aytayık deydi. Köptögün adamdar aytadı. Kıtay bergen maska İtalya'ga jäne tınıs algıç aspaptarı olar berilgen siylik emes deydi. Olar satılımdagı tavarlar deydi. Al bul zattar şın mende Kıtaydın özünün kalkına koldanuuga tiyis edi deydi. Al Kıtay özünün osu maska jäne tınıs algıçtardı öndürüdegi älemdegi liderlik başlık ornun paydalanıp oturup özünün jağağı diplomatiyalık müttesine paydalanıp otur deydi. Kıtay osu koronavirus tarağandan keyin onun mına maska öndürüsü 12 esege artkan deydi. Ja kurmetti bawırlar, biz bul akparattarımızdı ar qaray tağı sälden keyin jalgastırabız. Kazir biz sizlerge 20 minutka jok söylöpbiz. Şamalı bir 5-6 minutta keyin Kuday qalasa efirimizde tağı jalgastırabız. Mında internetin baylanısı katı naşarlap tur. Biz mümkün bolsa telefonumuzda signalı jaksılap, terezi jakka ornalastırıp, kaytadan sizlermen jüzdesek. Bizden birge bolunuzdar.